Асыл сөзді іздесең, Абайды оқы, ерінбе, дейді Сұлтан Махмұт Торай ғырып. Я, Абай шығармаларының негізгі мәйекті тұсы ол адам мәселесі. Адамның өзін-өзі қалыптастыруы, ізденуі, дамытуы. Бағдарламаның бүгінгі қонағы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің профессоры, әдебиетші, филология ғылымдарының кандидаты Ләйлә Мұсалы. Ләйлә ханым, қош келдіңіз. Қош көрдік. Бүгін Абайдың қай өлеңін оқимыз? Бүгін мен сіздердің назарларыңызға адамның кейбір кездері атты өлеңін ұсынғым келеді. Мархабат. Адамның кейбір кездері көңілде алаң басылса, Тәңірінің берген өнері көк бұлттан ашылса. Сылдырлап өңкей келісім тас бұлақтың суындай, кірлеген жүрек өз үшін тұралмас әсте жуынбай. Тәңірінің күні жарқырап, ұйқыдан көңіл ашар көз, қуатты ойдан бас құрап, еркеленіп шығар сөз. Сонда ақын белін буынып, алдартына қаранар, дүние кірін жуынып, көрініп ойға көз салар. Қырамша қарап қырымға, мұң мен зарды қолғалар, кектеніп надан зұлымға, шиыршық атар толғанар. Әділет пен ақылға, сынатып көрген білгенін, білдірсе алыс жақынға, солардың сөйле дегенін. Ызалы жүрек, долы қол, олы сия ашшы тіл, не жазып кетсе жай сол, жек көрсеңдер өзің біл. Керемет, енді бұл өлеңінде Абай не айтқысы келді? Мән мағына мазмұн сол көркем туындының екінші бір қыры болып табылады. Міне осы тұрғыдан қазір әдебиеттануда лингвопоэтика атты жаңа бағыт қалыптасты. Бұл өлеңнің астары не сонда? Бұл өлеңнің астарын жаңа өзінің тақырып айтып тұрғандай, ерекше тек қана шығармашылық тұлғада, әсіресе ақындарда болатын сирек кездесетін шабытты астарлап бернелеп көрсетеді. Қарап отырсаңыз, әр тарымы, әр шумағынан бастап, ойды өрбітіп, образды күшейтіп, градация дейді ғой, соны бір күшейтіп отырады Абай. Мысалы, бір ғана осы өлеңнің бірінші шумағында Тәңірі, сосын көк бұлт деген ерекше образдар бар. Осы көк бұлт образы менің ойымша ол бернелік сипаты басым, яғни символдық сипаты басым. Бұл жерде ақындықтың көктен берілетін ерекше қасиет екендігін айтқысы келіп отырғандай, әсіресе мынау сылдырап өңкей келісім деген образ бар осы жерде. Бұл жерде тас бұлақтың суындай деген теңеу арқылы келісімнің қаншалықты, яғни гармония ғой, гармонияның қаншалықты үйлесімді құбылыс екендігін айтады. Тас бұлақтың суына теңеу отырып, осындай теңеу бар. Сондай-ақ кірлеген жүрек өз үшін жуу атты метафора бар. Жалпы сіз білесіз, Абай метафораның шебері ғой. Өзіндік авторлық қолданыстағы осындай метафоралар бұл өлеңнің жаңағы мен айтқан поэтикалық сипатын одан сайын жарқырата түседі. Сондай-ақ күн деген образ, көз деген образ, сөз образы. Мысал қараңыз, ұйқыдан көңіл ашар көз, қуатты ойдан бас құрап, еркеленіп шығар сөз дейді. Бұл да Абайдың өзіндік тілдік енгізген жаңалықтары. Мысалы, еркелеп шығар емес, еркеленіп шығар. Сондай-ақ дүниенің кірі атты метафора бар осы жерде. Сондай-ақ ақынның халін сипаттайтын қыранша деген теңеу бар. Яғни, және бұл өлеңінде Абай осындай ерекше поэтикалық образдарды қолдана отырып, тек қана шығармашылық ахуалды сипаттап қоймайды. Сол шығармашылықтың басты мұратын, яғни ақынның миссиясында айтады. Соңғы жағына қараңызшы, соңғы шумақтарында мұң мен зар деген образ бар. Сондай-ақ кектеніп надан зұлымға деген образдар бар. Яғни, ақынның жалпы шығармашылықтағы, жалпы өмірдегі миссиясы дейді ғой, мұраты. Яғни надандыққа, зұлымдыққа қарсы күресу. Бұл үшін бұл бағытта ақынға әділет пен ақыл көмектеседі деген керемет образдар бар. Енді бұл өлең арқылы Абай адам затқа не бергісі келді, не айтқысы келді? Адам затқа жалпы Абайда адам, адам зат деген үлкен образдар бар. Бұл өлең арқылы
яғни өзінің басты ақындық миссиясын, өзінің ақындық бағдарламасын айтқысы келіп тұрғандай, нағыз ақын надандық пен зұлымдыққа қашанда қарсы шығу керек. Өзінің жүрек мәселесі тағы да шығады осы жерден. Кірлеген жүрек өз үшін тұра алмас әсте жуынбай дейді. Яғни адамзаттың өзіне жүрегінің түбінен титтей тазалық қалдыр дейді ғой шығыс саналығы. Сол сияқты адамзаттың өміріндегі жүректің рөлін, әділет пен ақылдың рөлін, сондай-ақ надандық пен зұлымдыққа қарсы шығудың қай заманда да өмірдің ақынның мұраты болғандығын айтқысы келеді менің ойымша. Жалпы Абай айтады, иә, егер дейді есті кісілердің қатарында болғың келсе дейді, өзіңді күніне бір рет, болмаса жұмасына бір рет, ең болмаса айына бір рет өз-өзіңе есеп бер дейді да. Ал бұл өлеңінде не айтқысы келді? Жалпы адамның, Абай өзі негізі адамның жанын емдеуші, соны зерттеуші тұлға ғой. Бұл өлеңінде ол менің ойымша көңіл күйдің бір қырын бергісі келген сияқты. Көңіл күй болғанда да жаңағыдай тағы да қайталап өтем, поэтикалық шабыт сәтіндегі ақынның жан жағына жаңағы ойын жинап шиыр шығатып өз айтқанда, иә, және бұл соңғы шумағына мән берсеңіз өте бір ерекше сондай бір ауырлау эпитеттерді қолданады қарасаңыз, иә, улы сия, ащы тіл, ызалы жүрек дейді, долы қол дейді. Осының барлығында жаңағы өзінің айтқан надандық пен зұлымдыққа қарсы қолданатын жаңағы өзіңе өзің есеп бер демекші, өзінің ақындық бағдарын, өзінің ақындық мұратын айтып өткен тағы да осы өлең арқылы. Енді бұл жерде Абай қазаққа, жалпы қоғамға ашуланып тұрған ба? Тұр ма? Ашуланып тұр ма? Жоқ, олай деп айтуға болмайды. Абай енді өзі де кемелдікке ұмтылған, сабырдың ақыны, иә. Абайдың образ жасаудағы тағы бір ерекшелігі осылайша оқырманын, жалпы қазір әдебиеттануда әдеби коммуникация деген ұғым бар, әдеби ортақтасу деп айтып жүрміз. Яғни оқырманды өзінің психофизиологиялық қал күйіне ортақтастыру, оқырманмен сұхбат жасау, иә. Мысалы, сіз білесіз, оның жүрегімнің түбіне терең бойла емес, осы өлеңдегі жолын жүрегіңнің түбіне терең бойла. Яғни Абай әрқашан оқырманын өзінің ақуалына араластырып, оқырманмен қашанда өзінің көңілген ортақтастырып отырады. Яғни бұл жерде ол біреуге ашуланып, ызаланып отырған жоқ, өзінің ізбасарларына, болашақ ақындарға бір ерекше ой салып, нағыз ақын қалайша өзінің көңіл күйін неге бағыттау керек екендігін, ызалы жүрек, долы қолмен ғана кірісу керектігін, иә, яғни бұл сөздерді нақты мағынасына түсінбеу керек. Жаңағы айтқандай коннотативті астары, яғни шиыр шығатқан, толғанған шабытты күйде ғана әсіресе поэзияны жазуға дайындалу керек. Поэзия осындай ерекше көңілден туу керек деп айтқан өзінің сабағы деп білемін. Сіз өзіңіз ұстазсыз ғой. Сондықтан бүгінде енді Абай шығармалары жас ұрпақтың, оның ішінде жаңа жастардың арасында насихатталып жатыр ма? Олар жалпы мән мағынасын терең түсінеді деп ойлайсыз ба? Бұл енді өте күрделі мәселе. Бізде енді әрине насихатталып жатыр, насихатталып жатқан жоқ деп айтуға болмайды. Дегенмен бәрі де жаңағы науқандық мағынада кетіп, науқандық ыңғайда кетіп қалады. Мысалы, әлі Абайдың сөзін түсінуге өресі жете бермейтін төменгі класс, төменгі сынып оқушыларына, тіпті жоғарғы сынып оқушыларының өзі кейде Абайды жаттанды түрде жаттап, мәнерлеп оқып беретіні рас. Бізде ондай конкурстар көп. Бірақ қазір абайтануда жаңа ғылыми парадигмалар пайда болды. Соның бірі Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің профессоры Жанғара Дәдебаевтың Абайдың антропологизмі деген бағыты. Жалпы антропологизм деген адам жанын тану, адамға қатысты философиялық концепция ғой. Яғни бұл жерде барынша Абайды оқу, жаттау ғана емес, оны түсіну, интерпретациялау мәселесіне көп баруымыз керек біз болашақта. Сонда ғана біз өзіміздің халқымыздың ұлы тұлғасы Абайдың трагедиясын түсініп барып, оның мұрасын ұғынамыз деп ойлаймын. Рахмет, Ләйлә ханым. Бүгін біздің бағдарламаға
келіп, абайды тануда өз үлесіңізді қосып, өз пікіріңізбен бөліскеніңіз үшін алғыс айтамыз. Абайды тереңнен түсінетін ұрпақ тәрбиелеуде жалықпаңыз деген тілекпен өзіңізбен қоштасам. Рахмет. Аман болыңыз. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам. Амандықта болайық.